Күн яхшы болсын, сыйлы телеқараушылар. Эфирде Қараша Черкеш өкімет телерадиокомпанияның ноғай бөлігі. Студияда Фарида Сидахметова. Соңғы хабарларды береміз. Темірбек Әжі Байдаровтың әйелінде ораза байрамды елқытылар. Юқта күндерді ерлі өзілік башыланы органлары кесіпілік байрамларын белгілейтілер. Он тоғызыншы номерлі гимназиядың оқушысы Күшлихан Керейтовадың тергеу құлығы барғылы орынды алған. Озған гимада Саулай мұсылманлар дүниясы еңді киелі байрамлардың бірісі ораза байрамды белгіледілер. Сыйлы Рамазан айында Әділхалқ ауылынан байдарафлардың әйелдері де бұ ярық байрамды елқытылар. Толы хабар бізім алдыда репортажды. Әдетінші ораза байрамды мұсылманлар әйелдері мен юқларыман белгілейділер. Темірбек Әжі Байдаровтың юқлары сосы күн оға қонаққа келеділер. Недесі әйелдің бір тілігі, тыпақ яшау мұнадай байрамларда аян сезіледі. Алхамдулилля, вассаляту вассаляму аля расулилля, муаля алихи ва сахби аджмаин, амма баад. Сегодня, алхамдулилля, праздник, великий праздник из двух праздников. Первый – Айдуль-Фитр, второй – Айдуль-Адха. Этим днем, сегодняшним праздником мы завершили, алхамдулилля, великий пост, который возвысил, который предопределил нам Всевышний Аллах. Бұл әйелді мұсылман әдетлерді берік тұтадылар. Кішкейлейінен олар Құран оқып үйренеділер. Емсосы сыйлығынды Темірбек әждің иені ислам атайына ем еуқларына Құранды оқиды. Ауду биллахи минаш шайтанир раджим, бисмиллахир рахманир рахим. Таббат яда аби лахаби ватаб. Исламнан оның кішкей інісі де арт қалмайды. Киелі кітапте әйелге алал болу, ясекөндерді сыйлау, алтын әріплермен язылған. Бұл әйелді балаларды туғаннан алып, сосы кепте тәрбиелейділер. Бүгін бізім әйелді бек йоғарыман енді тұтады. Біз әйеліміз бен Құран оқимыз, дүниядан таянғанларға дұға етеміз. Бүгін басқалардан айырым белгіленеді. Ораза байрам күнлерінде мұсылман халқылар Алла Таала разылықларын білдіреділер. Недесі олар Рамазан айында Құдайдың ярық күшін сезбе амал табадылар. Фарида Сидахметова, Артур Мұқтысы, Алек Малхожов, соң хабарлар. Яңларда бізім корреспондент Асан Найманов Еркін халқ ауылында болып, ауыл башысының күнделік әрекетін бір күнімен танысқан. Алдыда беруімізді қараңыз. Мухарби Исалиев ауыздан шыққан сөзін ісімен беркітетан адем дейділер. Еркін халқы ауыл администрациясының басшысы болып, ол 2007 елден алып етімізді істейді. Со қадыр елдердің бойында юртты оңайластыруға көп күшін салып келе жатыр. Сөзсіз де ол зат яшаушылардың сенімлерін ақлайтаған ақында ашық беркітеді. Құлығыт басадым 2007 елда. Құлыққа мен келген бір мұратпан. Қолынан келген затты өзінің ауылыма етпегені. Сон үшін қолынан келген затты шалысып кәрлеймін. Көп затта құры бізден болмайды. Халық бес қамышы қайда берекет сонда деп айтқандай бірлік болса, халық бір болса, сол заманда көп зат етпеге болар. Әдеп, ялғыз әдем бір глава да болсын, кімде болсын, бар әдемде ялғыз бір затты еталақты. Бізде ауылда екі икон сорау бар еді. Ол судың бойындан ел сайын яр опырап, бар еді сонда үйлер суға кетіп бастаған еді. Соның үшін сорауды шешпеге керек еді. Екіншісі, бізде ердің астынан шығатан суларды бек бейік, біріншілей ауылға дамба керек деп, соман кәрлеп басадым. Сау бол деп айтқым келеді Асан Найманов сізге де. Сіз де сол заманда бек ярдам еткесіз. И бізге республикаға барған заманда Сүйенов және бек Юнусович бек ярдам етті. Сол үшін ярдамыман
дамба бізге салынды. Сондан соң бізде суымыз елінші үйлерді, аулаларды су алмайды. Ол бізім ауға ең үйкенін демеу деп сайыма мен. Екіншісі, сулар, ердің астан шығатан сулар бек йоғар болып, үйлердің фундаментлері ярылмасын деп, біз екі орамға, степной орамға басында, екіншісі Октябрьский орамға, екі орамға дренаж салдық. О дренаж тереңдігі 2 метрде, сонда 700 метр трубаларды, асбестовый трубаларды салып, бір-біріне қосып, суларды әкеттік. Сол құлықты еткен заманда степной орамға да бек разымы, ол орамда саулай, міне кім яшайды саулайды, бірге қолық өткенер, біз орысша айтқанда народный стройка деп айтылғандай, бізде сөйтіп саулай орама, сол орама судан басап, қырғадері сол дренажды еттік. Екінші дренаж бізде салынды Октябрьскийге, Октябрьскийде бізде орамнан басқа екі икон объекті бар еді, сөйлі тұрады. О объектлер ол бізім балалар бауы күпелік, орысша айтқанда детский сад, ол бізім күпеліктің зданиедің ішінде су тұратаған еді, іргелері ярылып бастаған еді, соның үшін сол сорауды шешек үшін дренаж самаға керек еді. Біз сол орамға салдық, ендігісі күпеліктің балалар бауын зданиесінде ішінде су тұрмайды. Екіншісі, біз школға дер әкеттік, ораман әкеттіп школға бардық. Школға барып, онда да ердің астынан шығатан суларды біз әкеттік. Сол екі біздің икон объектке де ол ару ярдам етті. Онан басқа бізде ескі шейх мезар деп айтады, қабыр бар еді. Соны 600-летия Ногайский орды деген орамда сол қабыр тұрады. Сол қабыр бек осал яман болған еді. Сонда біз сондағы яшаушылармен бірге түзеттік. Онан басқа халық мал асырайды, мал өліпті отырады, соны көмгенде ер керек. Бізде о заманда Дихабовский район еді, Саулай районға бір ерде бір ската могилінке оғыды. Оны міне бірінші біз мауылда салынды, біз соны халықпен бірге, адамдармен бірге салдық. Мухарбек Кылычкереевич, сөзсізді бас есті ауыл адамдардың яшау сапатлықларын өстіруге, игілендіруге етеді. Басшыдың ақиқатылайда өз құлығына сақи қарайтағаны ақында түзілген оңайлықларды ашық беркітеділер. Айтпаға юртларды оңайластыру өкіметтік тұспарлы программады таралтудың қалабында ауылдың орталығында балаларға ярасық ойнау майданы құрылған. Онда ауыл адамдары өз балаларымен сүйіп келеділер. Мұнда балаларға спорт болымдықларын өстіруге бәрі де амалдар түзілгендер. Сондай болып, тыншайуға да отырғышылар бар. Мен балалай есімде школға барған заманда тізімізге ши боялық бар әтәнек. Біріндісі қази ауыл бет, ауыл бізде беріледі. Қази ауыл деп айтылады, мен яшайтан бет. Советтен школға дәрі екі ши, біз өзіміз тізімізге ши боялық әтәнек бақ-бақ болып. Сөйлі үшкір Аллаға орамлар алдыңына көре ару. Тағда орамларды түзеткеннен басқа біз бір орамға асфальтты салдық. Сәңгілбаева орамға міне жол федеральный трасса бар атаған жерден школға дейін асфальт 1 шақырым 300 метр салдық. Оны басқа тағы біз асфальт жол еттік поликлиникаға бар атаған жолды. Ол да бек яман осал болған еді, жүріп болмайтын еді. Соны түзеттік. Балаларға, адамдарға тыншаймаға ер болсын деп ауылдың ортасына детский площадка салдық. Ол сол детский площадка шында айтқым келеді, икон тілек адамдарға, сонда келет ағынларға, отырат ағынларға, балаларыма несімен, балаларына көрім көрсетсінлер деп тілек салғым келеді. Тұрған жерлерінде бізде убират еткендей адем жоқ, закрепленный. Соның үшін тілеймен халыққа міне келгенлерім өздерінің артынан жиыстырсынлар, өздерінің балаларына да сондай көрім көрсетсінлер деп тілеймін. Ендігісі ауылда міне саулай халық, тек бізім ауыл ту,
Басқа аулардан да ярдам етелдер, ауылға икон мешіт салынады. Сол мешіттен бізде ауылымыздың иконымыз Марат Бадраков сол жүргізеді, оның ярдам етеді оныға Байдаров Расул. Саулай халық ярдамласа да, басқа аулардан да көтересіне де сау болсын айтқым келеді. Құлығына мұқаят қарайтан басшы төгірігіне де өзіндей құлық сүйер, алау жүреклі адемлерді иған татым коллективтерді түзгөн. Айтпаға Келдіхан Сангрибаева мінді Слемеге 9 ел артта келген. Бас деп, іс әрекетін бухгалтер болып баслаған. Сөйлігі заманда ауыл администрациясының басшысының орынбасары болып әрекетлейді. Біздің администрациямызға көп адам келеді. Күн сайын біреулердің керек затларына справкалар береміз. Біреулерде бала туады, біреуге құлыққа керек. Біреулер ерлерінің үйлерін оформлять етпей келеді. Сорға постановлениелеріне шығарып береміз. Сау осын міне біздің главамыз Мұхар Бекілжігерейвич көп еллар құлық өтеді. Өзінің мына ақ үйрегімен көп адамдардың ратларына еткістеді. Соның себеп міне көп адамдар, қарт адамдар бізге келе алмағандарға біз машинмен керек қағаздарын еткістеміз. Біздің советте көп сұраулар бар. Міне елдің соңында коммунальный услугаларға, например, мусарман көп адамдар келіп жалобат еткен еді. Сонаға біз глобустың представителін шақырып, икон разрешение проблемы етіп адамдарға көп затлары ярдамластық. Бізім яшаушыларға да икон тілек. Адамдар северге кетелер, зарабат кеген Москваға, Питергене кетелер. Су адамдарды үйдегі домовой книгадан шығармаға. Потому что көп ақша начисление болады, онысын адамдар жалобатсыз етіп, соның мәнесінен шыға алмайдылар. Бізім яшаушыларға енте бір тілегіміз бар. Міне индивидуальный предпринимательдер, бизнестен еді алысатан адамдар, көп адамдар өздерінің налогларын төлемейділер. Сол налогларды заман-заманмен төленіп барса, бізде де бюджетте көп ақша болады. Сол ақшамен біз ауылдың ішінде освещениеді, жолдарды түзетіп, сол ауылдың ярасқылығын несін орнастырайық. Яс болса да бас дегенше Регина Керейтова мында 12 елдің бойында сайлаған кеспесіне алалықты көрсетіп, белсінді сілеп келе ятыр. Құлығын саула үрегімен сүйген адем әрекет ақында толы бөлісті. Мында құлыққа мене 12-ші елда шыққамын, соңнан беретін мында құлық әтемен. Уже бір 12 ел болды. Адемлерге мінна справкаларға келелдер қайдам, ярдам өтпеш алсам салы екен вопросларымын. Мен яшауымда еткен сайлауыма бек разымын. Адем құлығы өтсе, ерінмей ұлығы өтсе, мұратларына етет деп білемін. Асан Найманов, Ренат Муков, соңы хабарлар. Еркін юрт ауылынан София Курмангуловадың «Принц Ардена» деп аталған кітабы Москва қаласында озған «Эксмо» деген саулай россиялық екінші әдебиет барғасында қатнасып лауреаты болған. Емияз автор «Елдің язушысы» деген жоғары атқа тиесілінген. Айтайық, кәлемдасымыздың әдебиет псевдонимі Софи Анри. Сосы кітап автордың үш жылық қанығысыл әрекетінің етімісі болады. Оның тиражы 22 мыңнан артады. Сөлгі заманда 15 мыңға жуық кітап сатылған. Әдебиет барғысының амаламасында язушы өзінің яратушылығымен қызықсынғандарға кітапларын елі сағыну сөздерін жаза беріп сауғалаған. Ораза байрам күндерінде біз сосы елдің ішінде дүниядан тайған әдемлерімізді есімізге аламыз. Белгілі тіл тергеушісі, филология ілмілерінің кандидаты Емау Каракаев дүниядан тайғанлы әлі де ел болмаған. Оның ноғай тілге кіргізген икон үлісі ақында Емау Иманиязовичпен көп еллар құлық еткен әлім Заида Зинеева ескереді. Емау Иманиязовичпен кеңгескен заманда, тағады көріскен заманда бұл маға флешкасына келді. И маға айтты, Зайдачка, сен қарап шықта, маға түзіп берші, ато салаймында аралас, салаймем құлықларымды папкаларымын әріетіп, классифицировать етіп берта деді. Яңға олтырды, и қарап шықтық. Қарап басылан заманда, сонда салай рукописларын маға көрсетті. Ноғайлардың ескі сөзлігін, соны мен көрген заманда, мен Емау Иманиязовичқа ябыстым, клештей болып,
Имау Иманиязович, тілеймін сізге, біз сізін сөзілігіністен, біз, міне, сіз маслағат сізден сораймын, бізге көмегетіністі, міне, ес сізін әлді шыққыпаған құлығыністен, рукапистен, бізге берністі сөзілерді. Арузайдачка, озымын еналалармын деді, этнографический терминларды салай деді, түзірмін деді. Сонан соны түзген заманда бір мәнедің бір неші сөзін, міне, салай бізім регионларда еналған сөзлері, салай ноғай литературасында, салай газетлерінің бетлерінен енап шыққан материалларды салай бұл бізге түзіп бергеннен соң Москваға ивердік. Москваға ивергеннен соң менің үлмі елдасыларым ондағы ауызларын ашып қалдылар, айттылар, это уникально деді. Сонан соң, міне, августа, міне, үсі күнлер, шіле күнлер болып тұрған заманда, Юмай Иманиязович маған звонит етті. Зайдачка сұрауларын берді. Қарайым сесі давазы бір осалдай көрдім. Юмай Иманиязович, сіз бір осал сөйлейс ауырдыңыз ба тағы дедім. Йоқ, Зайдачка, бір затты туыл, бір затты әру деді. Сон қызыңға звонит еттім. Альмира дедім, ярамай тұр дедім, папаның давазы дедім, ауырды ма дедім. Папа больницада деді. Папа больницада түскен деді, сонымын мен оға барған едім, маға Зайда звонит етті, маға тіл соқпаға керек, сөйлемеге керек едім. Мен сөйтіпті қорқтым, жүрегім сезді, бір яман зат болса ерей деп. Ну, өзім зәйтпедім, все равно жүрегімге алмадым, әру ойларды ойлап, өзім зәйттім. Юмай Иманиязович, сіз әруме деп, әргін звонит етіп тұрдым. Сонан соң Москваға да звонит етіп айттым, Юмау Иманиязович заболел, очень переживаю за него. Олар сөйтіпті қорқып, бір қиналдылар оларды. И маға айтты, тілейміз деді, пожалуйста, пойдите, передайте наши слова Юмау Иманиязовичу. То, что сделал Каракаев, то, какой он нам представил материал по языку, но какой он нам предоставил в том нагайце глоссарий, такого глоссария во всей серии ни в одном томе нет. Это выверено, профессионально, качественно подготовленный, представленный материал, уникальнейший материал, богатейший и, как всегда, профессиональный детлер. Сонман тағады Юмау Иманиязовичқа тіл соқтым. Соны громкий связьға салып, соны мен оға төкпей шашпай айтып, қайтып сүйінді, сау болсынлар, сау болсынлар деп. Сон үшін, міне, сондай әдемлер, Каракаев, Юмау Иманиязовичтей әдемлер, бізде аз, біз оларды қоршаламаға керекпіз, біз оларға көмек етпеге керекпіз, біз оларға, міне, тұру болмаға керекпіз. Түнеңілерді Ноғай қызымыз Москва қаласының экономикалық жоғары школасының үкіметлер, Мемлекеттік тергеу университетінің екінші курсының студенті Айгүл Оразбаевадың тергеу құлығы, студентлер арасында озғарылған үлімі тергеу конкурсында «Санят М. Дизайн» номинацияда ең үші болып танылған. Айгүлдің беркіткенінші, россиялық өлшімінде конкурста еңу оға егерлікті қосады, енді де яңы еңулерге дәурендіреді. Көп болмай Черкес қаласында қала мектеплерінің гимназияларының туған тіл әдебиет оқытушылары арасында конкурс озды. Конкурстың барысында оның қатынасушылары өз болмыстарын ашық көрсеткендер. Сол конкурста 19-шы номерлі гимназиясының Ноғай тіл әдебиет дәрістерінің оқытушысы Алтынай Байысова қатынасып сыйлы орынға тиісленген. Яңыларды біздің корреспондент Асан Найманов сосы гимназияда болып оқытушының күнделік әрекетімен қызықсынған. Черкес қаласының 19-шы номерлі гимназиясы өзінің білімге ұмтылысылы, шалысқыр оқушыларымен ару танылған. Елбетте балалардың оқуға ұмтылысылықларын өстіруге өз үстілерінің шынтысымында ұсталары болатаған оқытушылар көп күшлерін саладылар. Солардың бірісі бұл гимназиядың Ноғай тілден әдебиеттен оқытушысы Алтынай Байысова да болады. Түнеулерде ол «Елдің оқытушысы» деген конкурсқа қатынасып, сыйлы үшінші орынды алған.
Сол конкурстың мұнан алдын озған шерігінде ердесіміз еңуші болып танылған еді. 19 Навруз айында бізде кеткен сересесі конкурс «Лучший учитель родного языка и литературы» айтырылған учителердің атынан. Онда мен қатысқан, онда сыйлы орынды алғамын. Эм айтпаға болаяқпын, сыйлы орынды алмаға маға бек көп адем қатынасқан, оларға да сау бол деп айтқым келеді. Қатынасқан адемлерге эм бізім нұғайларға айтқым келеді. Бары оқытушыларына да игі конкурсқа барсалар, чтобы олар оларды қатынасып, поддержать еткенде адемге қайтпетен стимул бергенде. Мен 19-шы гимназиясында 2-шы жыл оқып жатырмын. Онда менде айтпауылақтың бек ару алау бала бар. Жалғыз атаған оқуына бек ару оқи. 7-ші Г класын Керейтова Күшліхан. Ол маға келген 6-шы класстан. Ол бізде әзірлеген маға почтамға келген СМС-ка. Онда участвовать етпеге в межрегиональной ученической конференции между Калмыкия и Ноғайларым. Онда біз әзірлемеге керек презентациядым. Мен өзім баламға айтқанда, ол бала менде ерге түсірілме, соғын айтқан күн зат өтейімді, қайт өтейім деп шалыспаға шалысқан өзінің қорысткен бірінші орын алып келген. Ем сол тергеу сілеу құлығында, ол бізге бірінші орында алып келген. Оныға мен бек зауқланамын. Ем Керейтова Күшліханға тілеймін, оның жолдары ашық болсын деп, барған, салған алдына өзіне, мен тілеймін не мұрадылары бар да, чтобы сол мұрадыларына оныға жеткен деп. Оқу білім азығы, білім байлық сандығы. Оқытушы халыққа білім беруші. Сол айтулардың ақиқатылығын Алтынай Вячеславовнадай өз ісіне шынтылайда мұқаят болған оқытушыларды көрсең, сөзсізді толы аңлайсың. Оқытушы күнделік ісінде халқымыздың өсіп келе жатырған яс арқаларына үзілген өмірлердің тереңінен алып келген туған тіліміздің асыл байлығын сүйдірумен қанығысты кәрлейді. Балаларды берік ем сапатлы білімлермен әжетсілейді. Оның қанығысты әрекеті өз жетімшілерінде беріп басылғандар. Сол затқа 7-ші класының оқушысы Күшліхан Керейтовадың Ноғайдың тарихына бағысланған тергеу құлығының барғылы бірінші орынды алғаны да ашық шағат болады. Забывать свою историю и совместными усилиями бороться за свои права и идентичность, за свой язык и религию, землю, культуру и традиции. 1 октября 1783 года считается днем геноцида ногайского народа. С тех самых пор ногайцы в годовщину этих страшных событий поминают своих павших братьев в мечетях. Күшліхан оқуымен біргесіне көплеген конкурсларда, фестивальдерде қатынасып, өрметлі бірінші орындарды алып тұрады. Оқуымен біргесіне суда ялдауманда белсілі кәрлейді. Жоғары етімізлерді табады. Бүгіндерде оқушы көплеген сый грамоталардың жарасық медальдердің иесі болады. Күшліханның етімізлері ақында класс етекшісі Джамиля Узденовада көп мақтау сөздерді айтты. Мен 7-ші класста оқытамын. 7-ші класстың мені класым спортивный класты. Ала бірінші класстан бері спортқа жүріп, бірінші спортқа барадыла. Ана зыбла оқуға, школға келеділе. Школдан сонра да ызларына кімі тэхвандоға барады, кімі самбоға барады, кімі каратеге алай бөлініп, тұтушылаға жүрейділі. Керейтова Күшліхан мені класыма жүрейді. 5-ші класстан бері бізді оқойды. Аны класс бек сүйеді. Ол құру оқуда алға бармайын, спортта да алға барады. Бірінші орынды болып келеді. Көп болмайын, бір жыл өткен жыл Краснодарда чемпионатта орынды болып келгенді. Мен бек көлініп, өктемленіп тұрама, мені класымда алға қысшық оқығанына. Жеткен жетішімледі, алға барады, бірінші болып барады. Атасы планасына да разылығын білдірім келеді, как классный руководитель. Не жұмыш болса да, не тілесем, не айтсам да, үрге тұрып, екісі да бір кере доғай демегенлені, бұған айтылған жұмышыны тұрадыла, жоқлағанлай тұрадыла. Атасы Султан, анасы Лаура, Аллаға да бек бүсіре өтемен, Алла қыз өстіргенлеріне бізде Күшліхан алдады. Асан Найманов, Ринат Муков, соңғы хабарлар. Спорт яңылықлар. Ердесілеріміз Ислам Байысов, еркін күрес бойынша Россиядың күміс, Елдар Катаганов, Бақыр барғышылары болғанлар.
мұнан алдын Ислам Байысов Керу Кавказ федералық округының алдышылығында чемпионы болған. Яңыларда спортшыларды, ем олардың тренерлерін Эльдар Каракаевты, Эмбил Алматакаевты, Ноғай муниципал район администрациясының башысы Мурат Хапиштов, оның орынбасарлары Рустам Кумаратов, ем Али Санглибаев районда еркін күресті өрлендіруге Кыргызстан қосымлары үшін өрмітледілер. Бағалы қарашылар, соныман мен сізімен аманласамын, алдыда күн әлі ақында білдіру. Яқшылықпан қалыңыз. Бүгін Көкөк айының 15-сінде Қарашай Черкес Республикасында күн аралас. Черкес қаласында кеше ауа 11 градусқа дейін жылы болайық. Күндіз ауа 22 градусқа дейін жылы. Ноғай районында күн аралас. Кеше ауада 9 градус жылы болайық. Күндіз ауада 20 градусқа дейін жылы.